Сәлем достар, микрофонда мен Ильяс Байсейіт, бұл информатика каналы. Бүгінгі біздің қарастыратын сабағымыз элементтердің орнын ауыстырудың практикалық жұмыстары. Біз алдыңғы сабақта Алматы кітабында біз орын ауыстырудың екі түрлі әдісін көрген тұғымыз. Бірінші әдіс ол бізде бір жолда орын ауыстыру, екінші әдіс ол бізде үш жолдық орын ауыстыру тұғын еді. Енді мынау бізде үш жолдық, мынау бізде бір жолдық орын ауыстыру. Енді осының практикалық жұмысында осы екі кітапқа да ортақ бір есеп бар. Ол бізде сдвиг направо, яғни оңға жылжыту жобасы тұғын. Жалпы оңға жылжыту жобасы просто көз алдымызға елестейік. Мысалға оңға жылжу деген мынандай 1 2 4 5 деген массив берілген, и оңға жылжыған кезде мысалға ол 5 1 2 3 4 болып кетті. Неліктен олай болып кетті? Бірінші біз презентацияға бір қарасақ болады. Мысалы айтайық, бізде изначально массив бар деп ойлайық. 5 элементтен тұратын массив берілген, 1 2 3 4 5, и ол оңға жылжыды. И оңға жылжыған кезде ол уже мысалға 5 6-шы элемент болып қалды, бірақ біздің элементіміз 5-ке лайық болғандықтан ол массивтен өлшемнен асып кете алмайды. Соответственно, содан кейін ол 5 оңға қарай жылжыған соң бос орынға былай жайғасады, яғни оңнан солға қарай жайғасады. Бізде осылай болған, яғни бұның коды в принципе әртүрлі тәсілмен шығады, бірақ біз ең қарапайымның или вообще ең универсальның и дальше кітапта не берілген соған қарай жылжысақ болады. Изначально бүйтсек болады. Негізі бұның ең универсальный способы оңай. Способ ол бізде мына жерге қойып, мыналарды бөлек мысалға тізім ретінде жинай салу. Соответственно, мынаны бір элемент ретінде аламыз, одан кейін мыналарды бір бөлек элемент ретінде алсақ болады. Сонда А тең Аның минус бірінші элементі, бірақ бұны біз тізім ретінде алу керекпіз, әйтпесе ол бүтін сан ретінде қалады. И оған қосамыз Аның минус 1-ге дейінгі элементтерін. Минус 1-ге дейінгі элемент ол бізде мынаға дейінгі элемент, и соответственно ол минус 1-дің өзі кірмей қалады, и соны қосатын боламыз. Значит, бізде 5 қосылған 1 2 3 4 болады. Сол кезде біздің массив элементтеріміз 5 1 2 4-ке ауысады екен. Мына 5 1 2 3 4. Енді қараңыз, осы жерде бағана айтып кеттім, мынаны неге тік жаша алғанымды себебі, ол кезде есеп мынандай болып қалатын еді. Яғни мынау бізде тізім, ал мынау болса бізде бүтін сан болып қалар еді. Бізде ошибка болып қалады. Сол кезде бізде типтің ошибкасы, яғни біз int пен тізімді қосып атқан ошибка ретінде болар еді. Сол себепті біз оны мына элементтің өзін бөлек бір массивке алғанымызды осыдан. Енді қараңыздар, мынандай, соответственно, мынау неге универсальный ма деген сұраққа былай жауап берсем болады. Қазір оңға 1 рет жылжыды, а оңға 2 рет жылжитын болса, ол значит 1 2 3 1 2 3 и мияқта 4 пен 5 болу керек, дұрыс па? 4 пен 5 болу керек. Осы кезде ол 2 рет жылжыды. Егер осындай способ болатын болса, немесе 2 рет жылжыту керек болатын болса, немесе 2 мәрте жылжу керек болатын болса, бізде мынандай способ бар. Ол үшін бүйтеміз. Мысалға, например, К тең 2 деген ала салайын, чтобы 2 рет жылжиды деген сөз. Сонда былайынан аламыз. К тең К процент лен А деп аламыз. Одан кейін сонда уже массивті бейде саламыз. Аның К-ға дейін К-дан кейінгісі қосылған Аның К-ға дейінгісі деген сияқты мысалды беруге болады екен. Осы кезде біздің массив элементіміз 1 2 3 4 5-ке жылжыды деп айтуға болады. Сонда 2 рет жылжыған болып саналады. Бұл бізде более универсальный вероятності. Енді, бірақ бізде кітапта мынандай мысалдар береді. Кітапта бұны цикл арқылы жылжытады, яғни школьный уровеньдағы, яғни мектеп уровеньдағы есептер бұны оңға қарай жылжытады. Бұл бізде Арман ПВ баспасында 3-ші тапсырмада берілген. 3-ші тапсырмада бүйтеді. Оңға жылжыту, оның коды мынандай.
Осы кезде ол бір рет ауыстырады, одан кейін бөлек ручной ауыстырады. Қазір не үшін деп ауыстырғанын көрсетемін. Так, импорт. Осылай көшіре салайыншы. Так, импорт рандом керек емес маған. Мынау да керек емес, в принципе. From A дей салам. Так, одан кейін len n тең len A деп аласылайын. Массивтің так A-ның минус I-на минус I1-нен шейін. В принципе, негізі логикалары жаман емес. Бірақ неліктен мына жолды апстап көрейік. Одан кейін мына жолды не үшін керек екенін көресіздер. Мына есеп бізде мынау жылжыды, бірақ до конца жылжымай қалды. До конца жылжыту үшін векта ручной ауыстырады. Осы кезде массив оңға қарай жылжиды. Енді түсінейік, біз логический ойда, мысалға, біз ойлай береміз, что мына элементтер мыналай жылжи салады деген сияқты. Бірақ кодта бұны ауыстыру үшін біз соңынан бастап 5-ті 4-пен ауыстырамыз. Яғни 4 мына жерге ауысады, потом барып 5-ті біз 3-ке ауыстырамыз, 3 мына жаққа ауысады, одан кейін 5-ті мына жаққа ауыстырамыз, потом мына жаққа ауыстырамыз. Яғни осы орындармен ауыстырған кезде 5-іміз орнына келеді. Мына жаққа деп кеттім, короче. В общем, солайынан ауысады. Енді оны массивті қалай біз іске асырамыз. Яғни всегда біз for арқылы, яғни цикл арқылы жылжытамыз. Осы кезде 0-ден бастап 1, 3, 4-ке шейін болады. Минус I дегеніміз, ол 0-дің минусы болады. Яғни 0-дің минусы, и бізде минус 1, ол бізде мына элемент пен мына элементтің орнына ауысады. Одан кейінгісінде, мынамен мына ауысады, кейін келесінде мынамен мына ауысады, мынамен мына ауысады, мынамен мына ауысады. Осы кезде циклымыз ручной ауыспай қалады. Бұл бірақ не универсальный способ деп айтуыма болады. Универсальный қылуымыз үшін біз циклды изначально бірден бастай салсақ, біз мына ручной ауыстырудан құтыламыз. Каким образом? Вот таким образом. Осы кезде не болады? Массив 0, 1, 2, 3, 4 болған кезде бізге 0 керек емес. Изначально біз минус 1 деген болсақ, минус 1-ші элемент, ол бізде 5-ші элемент, дұрыс па? Яғни 5-ші элемент, 5 деген сан, себебі соңынан санағанда минус 1. Минус 1, ол бізде, ол біздің жақта тұрған элемент, мынау 4-ші элемент. Осы екеуін орнына ауысады. Значит, осы кезде массивтің түрі мынандай болып ауысады. 1, 2, 3, 5, 4 болып ауысады. Келесі, яғни 2 болған кезде уже минус 2-де мынау тұр. И минус 2, минус 1, ол минус 3. Осы екеуін орнына ауысады. Сол кезде 5, 3 болып ауысады. Одан кейінгісінде 3 болады. 3 болған кезде уже минус 3-ші элемент, ол бізде мынау болады. Мына жерге 3-ті қоятын болсақ, минус 3. Минус 3, мына жерде по очереди мына элемент. Минус 3, минус 1, ол минус 4 болады. Мына екеуі орнына ауысқан кезде 5 пен 2 болады. И соңында 4 болған кезде минус 4-ші элемент мынау, минус 4, минус 1, минус 5, ол мынау болады. Екеуі бір-бірімен орнына ауысады. Сол кезде біздің массивіміз оңға қарай бір рет жылжиды. Енді мен біреулерге мынау неудобно болуы мүмкін. Сразу мысалға плюс саннан немесе сразу 5-ші орыннан бастап неге жылжытпасқа деген сияқты ой болуы мүмкін. Олай да жасауға болады. Олай жасау үшін бізге просто циклды наоборотынан жылжыту керек. Сонда біз n-нен бастап неге шейін барамыз? 1-ге шейін барамыз да, и минус 1 қадаммен. Осы кезде мынандай болады. Біз n-нен бастай алмаймыз, себебі n-іміз біздің 5-ке тең. Ал бізде 5-ші номерлі индекс жоқ, соответственно, біз n-1-ден бастаймыз. Сол кезде элементіміз түгелімен ауысады. Бірақ ауыспай қалды, себебі мынандай болады. I дегеніміз плюс болады, мынау да плюс болады, плюс и плюс. Вот осы кезде ауыспаса, значит, мынау 0-ге шейін болады. 0-дің өзі кірмей қалады, сол кезде 1 болады. Мына кезде қалай ауысты? Мына кезде былайдан ауысты. Біздің массивіміз 4-тен бастап 2, 3, 4, 2, 3 деген болады. 4, 3, 2,
1 болады, 0-дың өзі кірмей қалады да, тура бағанағыдай, бірақ уже төртінші элементпен, төртінші элемент ол бізде мынау, ауысады, 4 минус 3, минус 1 ол бізде үшінші элемент. Сөйтті, мына екеуі бір-бірімен орын ауысады. Одан кейінгісінде 3 пен 2 орын ауысады, 2 мен 1, 1 мен 0 орын ауысқан кезде мына жерге барады. Яғни, принципе, осындай код бізде берілген екен. Дальше бізде алматының есептері. AN бір өлшемді бүтін сандар массиві берілген. Берілген массивтегі нөлге тең элементтерді осы массивтегі орнымен ауыстыр дейді. 10 массив берілген, значит 10 массив берілген, и дальше бізде мынау еді. Окей. Нөлге тең элемент 1, так, 2, 3, 4, ауыстыру саны да 4 екен. Окей. Изначально бір сан берілген, бірінші қатарда n тең int input. Кітаптағыдай көрсетілген. Типі i. A тең болады list map. Вообще былайынан бересім де болады осынша. Int I for I in input. Точка split. For I in. Неге массивті шығарып алмасқа. For I in range n. Системді не десем. Егер де аның айыншы элементі тең-тең болса 0-ге, онда аның айын неге ауыстыр дейді, тұрған орнымен, значит ол бізде ай болады. И нені сана дейді, ауыстыру санын сана дейді, s плюс тең 1, значит ауыстыру санына маған бөлек переменной керек. Соответственно, print аның өзі и print ауыстыру саны тең болады s-ке. Импорт болады. Так, кітаптан көшіре салайық. Так, мысал керек емес. Көшіре салайыншы. Көшірілмей ма? Қырсық қандай көшірілмей қалды. Осы көшіре салайыншы. Так, жібермін. 10 элемент. Бердім. 4, 1, яғни 0-ды ауыстырды 1-мен, 2, 3, и 4-ші элемент, мұны ауысты, и так далее. 7-ші и 9-ші элементтер өзінің индекстермен ауысты. Салыстырып көруге болады, в принципе. Так. В принципе, намен де салыстыруға болады. Келесі мысал. 9-шы сыныптағы оқушының оқу үлгерімі берілген. Заяқат 5-ке оқыса үздік, 4-ке оқыса екпінді, 3-ке оқыса орташа. Саяхатқа баратын үздік оқушылардың массивтегі орындары бойынша тізім жасайтын программа құрастыр. Тізімді жаңа массивке жүкте дейді. Яғни бұл жерде A массив туралы айтып тұр. Яғни append қолдан деп тұр. Значит, мынандай болады. Какой-то берілді. Одан кейін B деген массив бересің. Егер де AI 5-ке тең болатын болса, B.append оның тұрған орны деді. Тұрған орны деді ғой, тұрған орны болса, значит, осылайынан шығарып береміз. И экранға нені шығарамыз? A-ны емес, просто B-ны шығара саламыз болды. Так. Так, 10 элемент. Мына жерде басында 3 бар емес бет. Экранға 1, 3, 5, 6, 8 экранға шықты.
келесі мысал ол бізде орын ауыстыру. Натурал сандардан тұрады. Натурал сандар дегеніміз саналатын сандар, значит, нөлден үлкен сандар. И минус сан кірмейді оның ішіне. Содан тұратын AN өлшемді массив берілген. Массивтегі ең үлкен және ең кіші элементтерін ауыстыр дейді. Бірінші жолда саны ұзындығы, екінші жолда массивтің несі берілген. Нәтиже ретінде өзгертілген өлшемді массивтер, егер мүмкін болмаса, нәтиже ретінде нөлді экранға шығар дейді. Окей. Бедейік онда. Бізге бұл бағанағы біздің есеп еді. Битсек болады негіз. Вообще, бұны шығарудың өте оңай жолы бар. MXI деп бүйтіп, читерский способын көрсе салайын ба. A.index max A деймін. MNI тең болады. A.index min A дей салам. Егер MXI тең болатын болса MNI-ға, или болмаса бүйте сияқты болады. Max A тең болатын болса минимум A-ға, онда нені шығар дейді? Print 0-ді шығар. Ал әйтпесе онда бұлай болады. A-ның MNI-ы, A-ның максимум индексі тең болсын A-ның максимум индексі өзгертілген A-ның минимум индексіне. И print ашылсасын. Бұл читерский способ. Қазір обычный способпен қалай шығаратын көрсетемін. Так, хорошо. 10 элемент. Міне. 10 элементте 12 мен 201-ның орны ауысты. И екінші мысал, ол уже бізде 5 элемент, 7. И экранға 0 шықты бізде. Вообще, бұны ұзақ қып шығаруға да болады. Ол үшін бүйтіп шығара саламыз ғой. Кәдімгі мынау бізде читерский способ айттым. Обычный способпен қалай шығаратын ек. For I in range. Мыналардың бәрі керек емес уже ол кезде. Жоқ, хотя бізге мынау шарт керек болады. Тұра берсін мынау. Енді бізге MX керек болады. Тең A-ның 0-ші несі. И MN тең болады A-ның 0-ші элементі. MXI тең болады. MNI тең 0-ге. For in range n сөйтемізде, егер A-ның I элементі үлкен болса MX-тен, MX тең болады A-ның I-ші элементіне, MXI тең болады I-ға. И тура осыны бұлайнан астына қарай қоя салам. Бірақ ол кезде уже MN деп ала салам. Сөйтемде MN тең болады, MNI тең болады I-ға. Енді единственное отличие бұл жерде менде максимум мен минимум бар болғандықтан, егер максимум мен минимумның мәні тең болса деп шығара салам, дальше қалған барлығы өз тұрған орнында тұра береді екен. Мына 10 элемент. Ой-ой-ой. Ошибка. Мына. 201 мен 12-ның. Так, бұл жерде ошибка болып қалды. Ошибка неден болды? Ой-бай-бай, ошибканы. Мына жерде тұр екен ол. Ренжімеңдер. Мына. Элементтердің орны ауысты. Ал егерде 5 элемент. 5 бірде элемент беретін болсақ, 0 шығады екен. В принципе, осылай. Келесі. Орны ауыстыру номер 2. Natural n сандардан тұратын берген ең үлкен жұп элементі осы массивтің ең кіші тақ элементіне бұл ауыстыр дейді. Егер массивте жұп немесе тақ элементтердің біреуі болмай қалса, барлық элементтердің мәнін 0-ге ауыстыр дейді. Окей. Мынау сол күйінше қала береді. Қазір енді бітеміз. Егерде A-ның
айынчы элементі процент 2 тең 0 болатын болса, и потом не деген? Ең үлкен жүк деген, и соответственно енді бұл жерде амал жоқ, 0 деп берем, 0 деп берем. Şimdi мына жерге elif аның айынчы элементі процент 2 тең 1 болатын болса, мынайдан берем. Енді мынау менде уже керек емес. Так. Так. Так, орындарын ауыстырдым деп ойлайық. Хорошо. Окей, осылайынан көрейікші бірінші. Так. 98-дің орнымен нені орны ауысты қазір? 11-дің орны. Ең кіші тағы элемент, анау ең кіші жүк элемент. И бізде не айтқан? 6 элемент. Понятно. Егер бәрі болды, хорошо. Мынандай екен ғой. Егер де максимум тең 0 or максимум тең or минимум тең 0, онда a тең 0 көбейтеміз, 0-ді көбейтеміз n-ге, else осылайынан болады. Қызық есеп екен. Так, яқта бәрі жұп сандан тұрғандықтан бәрі 0-ге ауысты. Так, келесі есеп, ол бізде физиктерге көмектес. Бұл физиктерге просто 273 қосып бересін, Фаренгейтке салып береді. Так, мынандай болады. Бұл жерге ештеңе де керек емес, тасбақа да керек емес болған. Мынандай болады. Да, шарт та керек емес қой. F тең 273 деген беріп аласында. A-ның A-ы плюс тең 173 болды. Ой, ошибка. 70-шіміз. Мынау F болатын еді. Так. И, в принципе, осымен болды екен. Мына жерде, по-моему, тоже максимум мен минимумда орын ауыстырған. И мына жерде де, по-моему, сондай болу керек. В принципе, осындай тапсырмалар бар. И, кстати, тағы айтып кететін нәрсе, мынандай нәрсе бар. Тағы да бір орын ауыстыру, мынандай нәрсе бар еді. Естеріңізде бар болса, мысалы айтайыншы. Байланысайыншы. A тең, есіме түсіп кетті осы. A тең 1-ден бастап 2, 3, 4, 5-ке толсын. Енді осы жерге A-ның мысалға -1 деп берсек, print A десек, экранға 5, 4, 3, 2, 1 деп шығады, дұрыс па? Одан кейін немесе бұны a.reverse десек те, бізде осы не болып шығады? Тоже наоборотнан шығады. Бірақ на самом деле осы жерде негізі на самом деле код қолданылған кезде элементтердің орнын реально цикл арқылы орын ауыстырған. Бұны ауыстыру цикл арқылы былай болады. N тең len a деп алсайын. Орын ауыстыру үшін негізі принципе мынандай нәрсе ғой. Біз осыны тура ортасына бөлеміз де, мынамен мынаны ауыстырамыз, мынамен мынаны ауыстырсақ, и так орын ауысады. Яғни 5-ті мынамен ауыстырсақ, мынамен ауыстырсақ бізде орын ауысады екен. For I in range n бөлінген 2. Тура циклды қақ ортасына бөлем да.
аның айынчы, так, минус айынчы элементі ай минус 1 еді ғой, по-моему. Минус бірінші элементі аның айынчы элементі тең болса аның айынчы элементі үтір аның ай минус бірінші элементі, по-моему, осындай. Так, жоқ, қателестім. Так. Так, I in range. Так. Так. N тең. N тең. Так, N-ді бөлдім 2-ке, аның I минус 1. Бітсемші. N минус I минус 1. И осыны ауыстырамын. Аның N минус I минус 1-не. По-моему, осыда бол керек. Я. Жалпы осылай еді. Есіме түсіп қалды, айта салым. Сол кезде бізде мынандай болады. Например, аның N минус I минус 1-і біріншісінде. Біз мынаны бөлген кезде бізде мынау 5 болды. Қазір 5 болды. 5-тің ішіне 2 мәрте ғана сияды. Значит, ол 0 мен 1 ғана кіреді, 2 кірмейді. Сөйтіп 0-ші орындағымен, так, бірінші айдың мән 0 болады да, 0-ші орындағымен 5 минус 0 минус 1 ол бізде 4-ші орын болады. Яғни мынамен мынаның орнына ауысады. И екіншісінде 1 болған кезде бірінші элементпен n минус 1 ол бізде 4, 4 минус 1, 1, 3, и мынамен мынаның орнына ауысады екен. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған информатика ағай. Келесі видеода кездескенше. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.